үйде өрт болған кезде өрт үйде неге жалғасып кететінін біз байқап жатамыз. Бүгін біз Азамат дайындаған экспериментте осының себебін түсіндіруге тырысамыз. Бұл эксперимент үшін бізге газ баллоны, сіріңке, пеш және колба қажет, және де мұз түкшесі қажет. Бұл экспериментте біз қазір бірінші суды қайнатамыз. Ал енді суымыз да қайнап қалды, тексеріп көрейік экспериментімізді. Азаматтың не себепті шықпай тұр? Себебі бұл түтікшеден шығып жатқан будың температура жеткіліксіз. Оның температурасы кем дегенде 300 газ болар. Біз оны қазір температурасын жоғарылатып отырсамыз. Ал енді буымыз жеткілікті температураға жетіп қалған сияқты. Қателеспесем, Азамат, от жану үшін бу кемінде 300 градус болар, дұрыс па? Дұрыс, дұрыс. Тексеріп көрейік. Көріп тұрғандарыңыздай, ауа арқылы өрт тарады. Енді бұл өрт сіріңке жану үшін будың температурасы кем дегенде 300 градус болу керек. Жаңа көргендеріңіздей сіріңке жанды, және осындайда үйлер өртенген жағдайлар болады. Мысалға бір үйде от шығады, сол от ауадан ысылы жаңағы ауаға таралып, ол ауадан келесі үйге барып, сол келесі үйде өртеп жібереді. Осындай реакция болып тұрады үйлер өртенген кезде. Рахмет тамашалағандарыңызға, егер видео ұнаса, біздің каналға қосылыңыз және лайк басыңыз.